Сәлем, достар, менің атым Марина, және де бүгін мен 91 тобының жаңа бейнебаянына реакциямды түсіремін. Бұл бейнебаян шыққанына 5 күндей болды, бірақ та мен Алматыда болған жоқпын, сондықтан да осы клипті көрген жоқпын. Менің реакциям енді қазақша-орысша аралас болса, ренжімейсіздер деген ойдамын. Ну что ж, сегодня я наконец сниму реакцию на клип 91. Ал бастайық. Я мен осы бейнебаянның скриншоттарын көрдім Инстаграмда, бірақ та оларды тез-тез былай перелистывала, қараған жоқпын. Вау, клондар! Бұл болашаққа ұқсайды, яғни болашақта барлығымыз, бір-біріміздің клондарымыз боламыз, барлығымыз униформа киеміз деген сияқты. Эйс. Түстер маған өте ұнап тұр. Пастельные цвета, былайша айтқанда. О, Зактың шашы. Керемет. Бұл әрине де өте өзгеше. 91-ның басқа бейнебаяндарына ұқсамайды. Бойынша. Түстер бойынша. Осы бейнебаянның скриншоттарын былай заставкаға қойуға болады, немесе постерге. Өте әдемі, түстер өте жақсы істелген, бір-бірімен жарасады, бір-біріне. Аха, бұл өлең аты «Е» екен, ал мен бұны «Е» деген сөзді олар өздерінше аяма сияқты басқаша жазды деп ойладым. Изи қайта? Көрсетіндерші. Бала, олай тұр күшті екен. Бірақ мен... О! А в этих костюмах они как в смирительных рубашках. Простите за сравнение. Неге маған үнемі осы бейнебаянда олар төртеу деп көрінеді. Өйткені билегенде тек төрт адам алдында тұратын сияқты. Изи жоқ. Бұл клип... Шетелдік, кореялық бойз-бендтердің клиптеріне өте ұқсайды. Және де 91-ның бейнебаяндарына мүлдем ұқсамайды. Және өлеңде, музыкалары да. Қара бері деген сөз тіркесі бар. Эйсу идет быть таким профессором. О, вот этот момент классный. Наконец-то они вместе танцуют. А то я думаю, что такое, все в разных комнатах. Как-то вообще непривычно смотреть. В основном барлы вот тусики. Был кос Инстаграм да отыр. Не деп жазылып тұр, көрген жоқпын. Я, ең соңында жарнама болып кетті. Не дерімді білмей тұрмын, өйткені бұл бейнебаян мүлдем өзгеше, бірақ әр қашанда 91-ның жаңа бейнебаяны шыққан кезде мен
бір күшті, бір осыған дейін болмаған дүние болады деп үміттенемін. Және де әрқашанда солай болады. Ой. Бірақ та өлеңді жақсылап тыңдаған жоқпын. Бұл хит па, хит емес пе, әлі де айта алмаймын. Музыкасы бойынша бұл өте сондай жаздық өлең деуге болады. Очень легкая песенка, такая летняя, которую можно включать на пляже, но никак не похожа на предыдущий альбом 91, где они там шли вперед, боролись с хейтерами, отвечали хейтерам. Вот. Но это тоже хорошо, что они пробуют разное в своем творчестве. Правда, я ожидала, что теперь вот все будет такое вот более злое, с таким звучанием сильным, а здесь такая сплошная романтика получилась. Я даже не знаю. Маған ұнады ма, ұнамады ма, әлі күнге дейін айта алмай тұр. Режиссура жағынан, осы сурет жағынан барлығы тамаша, бірақ та өлеңді әлі бірнеше рет тыңдау керек. Және де көбінесе 91 ең біріншіден өлеңді шығаратын YouTube-қа, ал содан кейін ғана бейне баянды. Сондықтан да бір күннің ішінде мен өлеңнің сөзін жаттап алатынмын. Ал қазір осылай болады деп айта алмаймын. Бұл реакция ма, реакция емес па, білмеймін. Көптен күттім, сіздерге ұнады деген ойдамын. Өздеріңіздің пікірлеріңізді жазыңыз комментарийге. Ал мен бейне баянды тағы да бір, екі, он рет қараймын, және де бұл өлеңді тыңдаймын. Рахмет сіздерге, сау болыңыздар, маған лайк басыңыздар, және де менің каналыма жазылыңыздар. Пока!